Армысыздар, ТДК қырғек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар, студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Парламент мәжілісінің депутаты талантты, білімді жастарды елде ұстап қалу үшін жоғарғы оқу орындарында тегін білім беру керек деген ұсыныс айтты. Батыс Қазақстан облысында жол апатынан 3 адам қаза тапты. Ел нарығын отандық дәрі-дәрмекпен қамтуды 50%-ға жеткізу мақсаты тұр. Үкіметтің онлайн селекторлық отырысында құзырлы органдар фармацевтика саласын өрлету бойынша жоспарларымен бөлісті. Отандық дәрі-дәрмектің үлесін арттырудың 2025 жылға дейінгі кешенді жоспарына сәйкес 30-дан астам ірі жаңа фармацевтикалық өндіріс іске қосылады. Бұл дәрі-дәрмек өндірісінің көлемін 2,5 есеге, экспортты 3 есеге ұлғайтуға, 2000-нан астам жоғары білікті мамандарды даярлауға және оларға арнап тұрақты жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Бүгінде Қазақстанның фармацевтика саласында 96 кәсіпорын жұмыс істейді. Оның ішінде дәрі-дәрмек, медициналық бұйымдар мен техникалар шығаратын кәсіпорындар бар. Осы салада 5000-нан аса адам қызмет етуде. Индустрия министрінің дерегіне сүйенсек, отандық фармацевттер тіпті шетелге дәрі экспорттап жатыр. 2019 жылы өндіріс көлемі 18%-ға өсіп, 92 миллиард теңгені құрады. Экспорт 69%-ға артты. Осылайша отандық дәрі-дәрмек өндіру саласы 30%-дан асып отыр. Бұл межені алдағы 5 жылда 50%-ға жеткізу мақсаты тұр. Ол үшін 30 ірі жоба іске қосылмақ. Құны 180 миллион ақш долларын құрайтын көлеміне, кеміне 30 жаңа өндірісті іске қосып, 2000 жаңа тұрақты жұмыс орнын ашу. Жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың жоспарына сәйкес және жаңа өндірістерді іске қосу арқылы дәрілік заттарды 297 жаңа түрін және медициналық бұйымдардың 2348 түрін шығару жоспарланған. Екіншіден, фармацевтика саласының өндіріс көлемі 2,2 есеге артып, 92 миллиардтан 230 миллиард теңгеге дейін жетеді. Бір жаманның бір жақсысы бар дегендей, пандемия барысында ең қажетті затқа айналған медициналық бетперде шығару өндірісі қарқындады. 2021 жылдың 1 тоқсанына қарай тәулігіне 2 миллион дана бір реттік бетперде шығару жоспары бар. Сондай-ақ дәрігерлерге арналған қорғаныс киімдері мен медициналық қолғаптар шығару артады. Өз кезегінде денсаулық сақтау министрі қазақстандық фармацевттер ковидке қарсы емдейтін дәрі-дәрмек шығару аясын кеңейткенін айтты. Следует отметить, что 48% лекарственных средств. Айта кету керек, COVID-19 індеті бойынша дәрілік заттардың 48%-ын отандық тауар өндірушілер өндіреді. Бұл эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, өңірлердің қажеттіліктерін жедел жабуға мүмкіндік береді. 10 жыл ішінде отандық тауар өндірушілердің өнімі шамамен 300 миллиард теңгеге сатып алынды. Ал оның үлесі тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде 70%-ға жетті. Шенеуніктер айтқанда, елде дәрі-дәрмек шығару өндірісі қарқындайтын болса, бұл жаңа жұмыс орындарының құрылуына септігін тигізері сөзсіз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының пікіріне сәйкес, елдің дәрі-дәрмек қауіпсіздігі өзіндік фармацевтика өндірісі кемінде 30% болған жағдайда қамтамасыз етіледі. Ал ұсынылып отырған кешен жоспарының арқасында 2025 жылға қарай өз өндірісімізді нақты 50%-ға дейін жеткізіп аламыз. Дегенмен отандық фармацевтика өндірісі 30%-дан асып отырған шақта, қауіпті індет елде дендеп кеткен кезде қазақстандықтар қарапайым дене қызуын түсіретін парацетамол дәрісіне зәру болғаны есімізде. Үкіметтің жоспары орта жолда ақсап қалмаса, отандық фармацевтиканың да әлеуеті өсер деген үміт бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК қырғек телеарнасы, Елордадан. Қазақстандық білімді жастары жаппай шетелге кетіп жатыр. 15 пен 29 жас аралығындағы жастардың 42% шетелге оқуға, немесе тұрақты тұруға кетуді жоспарлауда. Талантты білімді жастарды елде ұстап қалу үшін жоғарғы оқу орындарында тегін білім беру керек. Парламент мәжілісінің депутаты Ирина Смирнова осылай деп пікірін білдірді. Білімді, ақылды, талантты жастар елде білімін сусындатқаннан гөрі шетелге баруға құмар. Оның себептері көп. Шетелдің сапалы білімі, еркіндік, сапалы өмір салты жастарды тартады. Сарапшылардың айтуынша әлемдік тренд қатты өзгеруде. Жастардың еліміздегі жоғары оқу орындарындағы білім беру сапасына көңілі толмайды. Ал Германия, Франция, Ресей сияқты елдерде тегін жоғары білім алуға мүмкіндік жасалған. Әрине, Қазақстанда да мемлекет грант бөліп, тапшы деген мамандықтарға тегін оқытып жатыр. Алайда мұның өзі жеткіліксіз дейді
дейді депутат Смирнова. Оның пікірінше елде жоғары оқу орындарында жаппай тегін оқыту керек. Нам тоже надо предусмотреть в нашей стране возможность получения бесплатного высшего образования для всех желающих. Бізге де өзге елдердегідей жоғары оқу орындарында жастарға қалаған мамандығына тегін оқытуға жағдай жасалуы керек. Тегін оқуға түскендер өз білімін дәлелдейтін болады. Тегін жоғары білім беру арқылы жастарды елде ұстап қаламыз. Жыл сайын елде 100 мыңнан астам түлек мектеп бітіреді, соның 20-30% шетелдің жоғары оқу орындарына түседі. Сыртқы істер министрлігінің дерегі бойынша 91 мыңнан астам Қазақстан азаматы шетелде жүр. Сол жастар білімін ұштап елге оралып, отанға қызмет етсе жақсы ғой. Өкінішке орай көбісі шетелде қалып, жат елге қызмет етуде. Сейчас мы узнали статистику, например, о том, сколько студентов учатся в России. Қазір бізде 75 мың студент тек Ресейде оқуға сұранып отыр деген статистика бар. Ал басқа елдерге қаншама бала барып жатыр. Бұл өте көп. Ақылды жастардың шетелге кетуі бұл үлкен проблема дейді депутат. Жастар трендін зерттеу аясында сауалнама нәтижесі көрсеткендей, 15 пен 29 жас аралығында қазақстандықтардың шамамен 42% шетелге оқуға немесе басқа елде тұрақты тұруға кетуді жоспарлап жүр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Алиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысында жол апатынан 2 адам қаза тапты. Төтенше жағдай департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мәлім еткендей, оқиға 5 қазан күні сағат 00:10-да Орал Саратов тасжолында Бәйтерек ауданы Переметный ауылы тұсында болды. Honda Odyssey мен Volvo 440 автокөліктері соқтығысқан. Соның салдарынан Volvo 440 салонында қыстырып қалған 2 адамның денесі шығарылып, жедел жәрдем қызметкерлеріне берілді. Оқиға орнында жедел құтқару жасағының 5 қызметкері жұмыс жасады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі Болатбек Белгібековтің хабарлауынша, жол апаты салдарынан Volvo автокөлігінің 26 жастағы жүргізушісі мен сонда отырған 42 жастағы жолаушысы көз жұмды. Екінші темір тұлпардың 29 жастағы жүргізушісі түрлі дене жарақаттарымен Переметный ауылындағы аудандық ауруханаға жеткізілді. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тастала Орал тасжолында қайғылы оқиға орын алды. Сол көлік оқиғасы, онда Honda Odyssey көлігі мен Volvo автокөлігі соқтығысып, нәтижесінде Volvo автокөлігінің жүргізушісі мен оның жанындағы жолаушысы оқиға болған жерде қаза тапты. Қазіргі уақытта осы факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345 бабының 4 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары басталды. Орал қаласында да жол апаты бір адамның өмірін қиып кетті. КамАЗ бен жеңіл көлік соқтығысып, әйел адам қаза тапты. Жол апаты 6 қазанда сағат 10:40-та Саратов тасжолы мен Пятимарский көшесінің қиылысында орын алды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметінің айтуынша, оқиға орнынан ВАЗ-2108 көлігінің жүргізушісі әртүрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген болса, жолаушы әйел сол жерде тілге келместен бақилық болған. КамАЗ бен ВАЗ-2108 автокөлік тиісті. Соның салдарынан жеңіл көліктің жүргізушісі түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Сол көлікте отырған жолаушы әйел оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы 345 бап 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Оралда 6 қазанда жылыту маусымы басталады. Облыстық жедел штабтың шешімі бойынша ауа райының жылы болуына қарамастан, қалада коронавирус инфекциясы таралуының алдын алу мақсатында жылыту маусымы мерзімнен ерте басталып отыр. Қазіргі уақытта облыс орталығы аумағындағы жылу желілері мен қамту нысандары жылыту маусымына дайын. Қала әкімінің тапсырмасына сәйкес жылыту қазандықтарындағы суды қыздыру жұмыстары басталды. Күн райының салқындауына байланысты Орал қаласында жылу беріле бастады. Алайда жылыту қазандықтары толықтай қызғанша, жылудың берілгені 2-3 күнге дейін байқалмауы мүмкін. Ал көп пәтерлі тұрғын үйлердің дайындығы 92% болып тұр. Және де жылу желілері 100%-ға дайын. Және де сондай қазандықтар, жылу қазандықтары, су желілері барлығы дайындыққа байланысты 5 қазаннан бастап қаламызда жылу берілу бойынша тапсырма берілді. Қазір трассадағы жолдың орташа температурасы 65-70 градус, 90 градусқа жетуі керек. Көп пәтерлі үйлердің көбі жылу маусымына дайындық құжаттарын тапсырған. Кәрі құда құс келетін уақыт таяса да, бұл мәселеге бас қатырмай отырған пәтер кооперативтерде бар екен. Алайда қаламыздағы жатақхана түріндегі үйлер
бірен саран үйлер өздерінің дайындық жөніндегі паспорттарын әлі күнге дейін берген жоқ. Олардың ішінде жауапкершіліксіз жұмыстар атқарып жатқан кейбір кейстер бар. Бірақ оларға қазіргі таңда біздер хаттарын жолдап, осы 1-2 күнде шұғыл түрде беру жөнінде хабарлама беріп жатырмыз. Қазіргі уақытта тұрғындардың жылуға берешегі 350 миллион теңгеден асып тұр. Батыс су арнасы мекемесіне 200 миллион теңгеден аса қарыз бар. Берешектерді төмендету бойынша коммуналдық кәсіпорындар өз жұмысын жасауда. Ал қаладағы денсаулық сақтау, білім және мәдениет нысандары жылыту маусымына толықтай кірісуге дайын. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Мұхит көшесі 124-те 2 мекен жайындағы жатаған үйдің орнына мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бой көтеруі тиіс көп пәтерлі баспана құрылысы басталар емес. Қала әкімдігінің мамандары мердігер мекеме анықталмай жатыр дейді. Ал осы аудан тұрғындары иесіз ашық-шашық ғимаратта бірнеше мәрте өрт шыққанын айтып шағымдануда. Бұл көріністер осы маңдағы куәгерлердің қалта телефонына түсірілген. Тұрғындардың айтуынша, апаттан соң қаңыраған ғимаратты кезбелер паналап, бірнеше мәрте қызыл жалын тұтанған. Аудан тұрғындары өрт сөндірушілерге дер кезінде хабарлаудың нәтижесінде тірі жанға зиян келмепті. По крыше дети бегают развалинам. Бос үй болған соң бұл жерге жиналатындар көп. Қаңғыбастар, ішімдік ішкендер. Балалар шатырға дейін шығып кетеді. Осымен 3-ші рет бұл жерден өрт шығуда. Көршілер көптеп, көлемдеп жүріп, сарайларды оттан аман алып қалдық. Қаланың қақ ортасында тұрған бұл ескі үйдің маңы өздеріңіз көріп тұрғандай қоршалмаған. Сол себепті кезбелер паналап жүр. Бұл мәселе қыс түспей шешілмесе, жағдай ушығып кетуде, кетеме деп қауіптенеді аудан тұрғындары. Они брошенные, тут Ғимарат бос тұр, әрине кім көрінгеннің бассығар орнын айналды. Бұл жерге қайта үй салынбайтын болса, орын тазартылу керек қой. Суық түсе бастаған соң бұл жерді паналайтын кезбелер саны көбейіп барады. Біз балаларымыз және өзіміз үшін қорқамыз. Орал қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлік және автомобильдер жолдары бөлімінің басшысы Жандос Дүйсенғалиев аталмыш орында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында көп пәтерлі баспананың бой көтеретінін, алайда бүгінде мердігер құрылыс компаниясы анықталмағанын мәлімдеді. Қазіргі таңда әкімдік тарапынан және де бөлім тарапынан жаңағы мердігерді тапқан кезде жұмыстар басталады деп жоспарлаудамыз. Естеріңізге сала кетеміз, осыдан 2 жыл бұрын таңғы уақытта үйдің төбесі ортасына түсіп, тұрғындар қауіпсіз орынға көшірілген болатын. Бүгінде олар мемлекет ұсынған уақытша пәтерде тұрып жатыр. Баспанасыз қалғандар енді өз тұрғын жайларының кілтін қашан аламыз деп күн санап жүр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласында жылыту маусымына дайындық жұмыстары қарқынды. Соның ішінде жеке тұрғын үй секторындағы мұржалар мен газ құрылғылары басты назарда. Төтеншеліктер мен Қазтрансгаз аймақ компаниясы өкілдері біріге отырып жеке тұрғын үйлерді аралап профилактикалық іс-шара жүргізді. Мақсаты газға уланып қалу жағдайын болдырмау, өрттің алдын алу. Жылыту маусымы басталғалы қауіпсіздік шараларын сақтауды түсіндіретін рейдтік жұмыстар күшейтілген. Орал қаласындағы жеке сектордағы үйлерді көбінесе төтеншеліктер, газ мамандары мен қала әкімнің жауапты мамандары аралайды. Табиғи газды дұрыс пайдаланбау салдары адам өліміне алып келері анық. Төтеншеліктердің мәліметі бойынша жыл басынан бері табиғи газды пайдалану кезінде қауіпсіздік шараларын сақтамау салдарынан зардап шеккендер сәтін салып тіркелмеген. Алдағы уақытта да қайғылы жағдайларды болдырмау мақсатында халықпен тығыз жұмыс жасалып, парақтар таратылып келеді. У нас запланирован план мероприятия пожарных. Жұмыс барысында халықпен нұсқаулық жүргізілді. Үй иелерінің тұрғын үйлерінің тексерілуіне мүмкіндік бере отырып, анықталған бұзушылықтарды ескере отырып, тұрғын үйді өрт қауіпті жағдайда өткізуге көмек көрсету бойынша ұсыныстар берілді. Бірінші кезекте түсіндіру жұмыстарымен көп балалы отбасылар, аз қамтылған отбасылар топтар қамтылған. Жылу беру маусымының алдында үй иелері пештер мен түтіндіктердің жарамдылығын тексеріп, оларды өртке қарсы нормалар мен қағидаларға сәйкес келтірудеміз. Жер үйде тұратын адамдар жылуды ұстап тұру үшін кейде байқамай мұржаны ерте жауып тастайды. Жанған оттың табы басылмай тұрып, түтін шығатын жерді бітеп тастаған соң, сол жерде иісті газ жиналып, адамның өміріне қауіп төндіреді. Керосин шамының нашар жануы, газ плиталарының ашық қалуы да осындай зиянды газдардың пайда болуына себепші болады. Газ құрылғыларын өз бетінше орналастыру немесе өз бетінше орнатуға тыйым салынады. Ол жағдайда тек қана белгілі мамандарды шақырту керек болады, және сонымен қатар газдың иісі байқалған кезде үйде міндетті түрде шұғыл 104 номермен газ мамандарын шақырту керек болады.
Рейд барысында тұрғындар өрт қауіпсіздік ережелерімен таныстырылып, түсіндік жұмыстары жүргізілді. Тұрғын үйлердің жылыту пештері және газ плиталарына басты назар аударылды. Улы газбен уланған фактілер болып жатыр. Сондықтан өздеріңізді және туысқандарыңызды, жақындарыңызды қауіпсіз қамтамасыз ету үшін газды тұрмыста қауіпсіз пайдалану туралы естеріңізге салып өтеміз. Көп қабатты үйлердегі құрылғылар да жіті бақылауда. Оралда барлығы 1239 көп қабатты үй болса, оның 1196-сына Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы қызмет көрсетеді. Пәтер иелері кооперативі қызмет көрсететін 827 үй, яғни 84% жылыту маусымына дайын. Мейірман Нұрманұлы, Мирбот Жагипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Заманауи ғаламтор жетістігі халық игілігіне қызмет етуі керек. Осылай деген мемлекеттік орган мен Орал қаласының IT мамандары қолда бар мүмкіндікті қалай кәдеге жарату қажетін ақылдасып, ұсыныстарын ортаға салды. Заманауи технология жемқорлыққа қарсы күреспен қаланы абаттандыруға үлкен қолғабыс бере алады дейді кездесу қатысушылары. Аталмыш жиында облыс бойынша цифрландыруға көшу мәселесі кеңінен талқыланды. Жаңа технологияның көмегімен қала тынысын алақандағыдай бақылап отыруға болады. Облыс орталығындағы барлық нысандар саны мен олардың жағдайы, қай жерде жұмыс ақсап тұрғаны, қандай ең өзекті мәселелер тез арада шешуді талап етеді. Осының бәрі көз алдында сайрап тұрады. Яғни қайда не барын, жағдайдың қалай екенін анықтау үшін аяқтай жүріп, тексеруге ұзақ уақыт кетпейді. Заманауи технологияның басымдықтарын талқылаған жиында сарапшылар қоғамдық көлік, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және мемлекеттік қызметті оңтайландыруға қатысты ұсыныстарын ортаға салды. Мына қазір сарапшылар айтып жатыр. Соның ішінде көп IT сарапшылар бар. Айтады, біздерде қазір 83% мемлекеттің енгізген электронды вариант. Солардың да көп мәселелер бар. Дұрыс сол істеу үшін. Соның бәрін жақсысын шамалы жерден көріп, нетіп, қазіргі басқа мына мемлекет органдарының жұмыстарын электронды вариантқа көшу үшін соның бәрін ескертіп, соның кемшіліктерін жібермей. Сондай мәселелерді қазір қарап жатырмыз, хакатон дейтін шарада. Электрондық қызмет алуда шенеуніктер мен азаматтар арасында байланыстың болмауы, цифрландыру жетістігі парақорлыққа қарсы күреске сеп болар еді дейді жемқорлыққа қарсы күресушілер. Благодаря цифровизации, в первую очередь, мы исключаем прямой контакт. Цифрландырудың арқасында лауазымды тұлғалар мен қарапайым азаматтар арасында тікелей байланыс болмайды. Біз шенеуніктер мен тұрғындардың кездесуінің соңы өзара келісіммен аяқталатынын білеміз. Цифрландыру әкімшілік кедергілер мен қызмет алу процедурасынан да оңтайландырады. Осының бәрі жемқорлықтың жолын табуға әсер етпек. IT мамандар барлық қалалық қызметтердің бірізді бағдарламасы жасақталса, нұр үстіне нұр болып, тұрғындардың өмір сүру салтын жеңілдететін болады деп мәлімдеді. Это, конечно, вообще идеально, как бы сказать, сочетание, когда город Қала түгел цифрландырылса, мінсіз үйлесім болар еді. Егер ертең бүкіл қала жүйесін құрастырсақ, шаһар басшылығы қай жерде қоқыс жәшігі жетіспейді, қай жерде керісінше жиі орналасқанға дейін көріп тез шара қолдана алады. Сондай-ақ бұл аялдамалар мен жаяу жүргінші жолақтарының арақашықтығын ескеруге де жақсы. Цифрландыруға көшудің қажеттігі экологиялық тұрғыдан да оң өзгеріс әкелер еді. Бұл жиында талқылау мен ұсыныстар көбірек болды. Сондықтан жаңа идеялардың туындап, ерекше өзгерістердің нәтиже беруіне жақын арада куәгер болармыз деген үміт зор. Эльмира Рахмешева, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында егін ору науқаны аяқталды. Астықта аудан саналатын бәйтеректік шаруалар бүгінде дәнді дақылдарды ору жұмысын толықтай аяқтады. Алдымен өткен жылы егілген күздік дақылды орып алған шаруалар одан жақсы өнім алған. 52.797,6 гектар жерге егілген күздік бидай әр гектарынан 23 центнер өнім беріпті. Бүгінде қамбаға 175.262,121 тонна күздік бидай түскен. Ал 2999 гектарға егілген қара бидайдың әр гектарынан 18,3 центнер өнім алынған. Қазіргі таңда 5488 тонна қара бидай қамбада. Былтырғы жылмен салыстырғанда 18.000 тоннаға артық болып отыр. Сонымен қуантарлық жағдай биылдың дән дақылдардың өніміне баға айтарлықтай жақсы болып тұр. Сол біздің тауар өндірушілерімізді қуантып отыр. Мечта дүкен желісінде кэшбэк фестивалі жалғасуда. Науқан қазанның 20-сына дейін ұйымдастырылады. Акция барысында сатып алған тауардың 20% құнын сыйға алуға болады. Жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар.
Мечта дүкендер желісінде кешбеттің фестивалі жалғасып жатыр. Аталмыш науқан қазанның 20-сына дейін ұйымдастырылмақ. Акция барысында тауар сатып алсаңыз, оның 20% құнын сыйға алуға болады. Дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ас үйге қажетті техника мен ұялы телефондардың құнын 24 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылған. Науқаннан қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города, фестиваль большого... Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, Мечта дүкендер желісінде 1 қазан мен 20 қазанға дейін ұйымдастырылатын кешбек науқаны жалғасуда. Қазір дүкен сөресінде тұрған әрбір тауарды сатып алсаңыз, оның 20% құнын кешбек қылып қайтарып береміз. Және көңіліңізден шыққан тауардың ақысын 2 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында асыға күтеді. Ұстаздарға мың алғыс. Қаламызда ұстаздар еңбегін елеп, үздік мұғалімдерге қошемет көрсетуге арналған шаралар жалғасып жатыр. Қала әкімі Абат Шыныбеков оралдық ұстаздарды кәсіби мерекелерімен құттықтады. Шара жастар мәдениет үйінде өтті. Салтанатты жиында сөз алған шаһар басшысы педагогтердің еңбегін атап өтіп, атқарған еңбектеріне алғысы мен тілегін жеткізді. Қазіргі таңда Орал қаласында 7000-нан астам ұстаз білім беру мекемелерінде қызмет жасауда. Қалалық білім ошақтарында Ыбырай Алтынсарин атындағы төс белгімен марапатталған 9 ұстаз. Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздіктері мен Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкерлері өскелең ұрпақты тәрбиелеу жолында еңбек етуде. Биыл 126 жас маман білім саласында қызметін бастаған. Бүкіл әлемдік адамзаттың бас етін қасиетті мамандыға, ұстаздарға басымызды ие отырып, осындай тамаша кеш ұйымдастырып жатырмыз. Енді өкінішке орай қазіргі санитарлық талаптарға байланысты әрине барлық ұстаздарымызды осындай салтанатты шараға қатыса алмасақ та, бірақ сіздер арқылы барлық Орал қаласының педагогикалық құрамын, білім саласының жұмыс істеп жүрген, қызмет атқарып жүрген қызметкерлерімізді, және ең бастысы осы жерде отырған бүкіл өмір жолының барлық негізгі бөлігін ұстаздық етуге білім саласының жұмсаған қадірлі ардагерлеріміз арқылы барлық ұстаз ардагерлерімізді осы шынайы мерекемен тағы да құттықтаймын. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосылы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райы демеушісі Шолохов кілемдер дүкені. Шолохов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолохов көшесі 7Г. Телефон нөмірі 8705 992 0207. Ауа райы демеушісі Шолохов кілемдер дүкені. Шолохов кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолохов көшесі 7Г. Телефон нөмірі 8705 992 0207.